маңғыстау облыстық ауруханасы көпбейінді провизорлық стационарға ауысты бұдан былай облыстық аурухана ковидтік пневмония диагнозымен ауырған науқастарды емдейді бұл шешім өңір бойынша коронавирустық инфекцияның таралуына жол бермеу жөндегі өңірлік жедел штаптың отырысында қабылданды жауаптылардың айтуынша өңірдің барлық басқа медициналық мекемелеріне тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру шеңберінде сапалы медициналық көмек көрсетуді жалғастыру туралы тапсырмалар берілді азаматтар тұрғылықты жері бойынша тіркеуге қарамастан медициналық көмек алады эпидемиологиялық жағдай бұрынғы қалпына келген соң облыстық аурухана бұрынғыша науқастарды қабылдауды жалғастырады әзірге жоспарлы оталар жасалмайды ал науқастарға шұғыл медициналық көмектер келесі медициналық ұйымдарда көрсетіледі сафимед групп медицина орталығында травматология нейрохирургия және инсульт бойынша қабылдаса арчимед медициналық орталығы кардиология хирургия және онкология бойынша қабылдайды ясин медициналық орталығы терапия нейрон медициналық орталығында лор және офтальмология бойынша көмек көрсетеді